Алматыда әйелдің басын кесіп базарға тастап кеткен адам ұсталды. Күдіктінің жасы 61-де. Полиция департаменті таратқан ақпарат бойынша икеуара болған жанжалдың соңы осындай қылмысқа ұласқан. Күдіктінің жәбірленушімен бірнеше күннен бері таныс болғаны, қылмыстың жанжал кезінде жасалғаны белгілі болды. Қазіргі уақытта Алматы қаласы полиция департаменті тергеу басқармасы мен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 2-ші бөлігімен тергеліп жатқан қылмыстық іс аясында сараптамалар тағайындалды. Әлеуметтік желіде осыған дейін күдіктінің марқұмның денесін сүйреп бара жатқан видеосы және фотосы тараған. Полиция мұны тек бүгін растады. Айта кетейік, осыдан екі апта бұрын пакетке салынған бас базардан табылып жұрттың жағасын ұстатты. Куәгерлер күдіктінің көк күрте кигенін, көзілдірікпен бетперде таққанын айтты. Жәбірленушінің денесі базар жанындағы қараусыз қалған ғимарат қасынан табылды. Марқұм 1976 жылы туған әйел. Бұрын есірткі қылмысы үшін бірнеше рет сотталған. Не үшін жанжалдың басталғаны, қылмыстан соң басты неліктен базарға апарған енді тергеу барысында белгілі болады.